Бісміллә деп бастайын сөзімді. Мұны айтқан Жәмилә анам еді. Алыста қалған жастығын, келіншек күнін көз алдына қайыра елестеткендей болып, тосылыңқырап отырып қалды. Сонымен атам қазақтың өткен ғасырда басынан өткізген тауқыметін қызыл төңкеріс дейсіз бе, ұжымға ұйысу дейсіз бе, одан берідегі ақ қалпақ көтерілсін, адам басы арзандаған қан жоса қырғынды, Голошокин қол қойған мүйіз салығы мен тұяқ салығын, қаратабан жұтты, ашаршылықты, одан берідегі үндеместер үкідей үрпетіп бір түнде ұстап алып кететін зұлмат жылдарды тәспінің тасындай жіпке тізіп жазып жүрсіңдер ғой. Сендерше ұлы отан соғысы, бізше Герман соғысы басталар алдында біраз жыл бұрын Сарыұлы Досжанның шаңырағына түскен келіншекпін. Отағасын жасының орта жастан асқанын сылтау етіп соғысқа алмаған. Екі тау арасында жатқан ынтымақ колхозының жаны мен малына иелік етіңіз. Тозып кетпесін. Заманында облыс бәйгесінің алдын бермеген сәйгүлік ақалтеке тектілердің тұқымын сақтаңыз, депті. Тылда да соғыстағыдан еш кемдігі болған жоқ. Елдегі нөкен саяқ еркектер көктем шыға өгізге жер ағаш соқа тіркеп, жоннан жер жыртады, егіс салады. Қыстың қамын жеп, шалғысын қайрап, өзен, бұлақ қабағынан шөп шабады. Әлгілердің бейнетінің ауырлығы сонша сорлаған тері жүзін жуып, белінен бел қалмайды. Біз болсақ, күніне желіге тізіп, 100-ге жуық құлын байлаймыз. Бұл дегеннің күніге кемі асауы бар, көнбісі бар 100 биені 2 мезгіл сауып шығу деген сөз. Сауыншы аз. Жас әйелдер асауы бие теуіп өлтіреді деп, жылқышы ауылдан айналып қашады. Әкең болса аттан түспей, түздің шаруасында жүреді. Қарашаның күз күніндей қабағын ашпай ел жатар болады.